Ассалаумағалейкум оқырмандар. Бүгін мен осындай кабачоктардан оладьи дайындаған болатынмын. Бұл түске базарды таңғы асқа немесе түскі аста бесін шайына қосып дайындасаңыздар өте дәмді және пайдалы тағам. Осылай творожный сырды жағып ортасына қосып әдемілеп ұсынсаңыздар болады. Ең алдымен бір кабачогымызды алып, тазалап, жуып, содан кейін екі жағынан кесіп, теркіден өткізіп алатын боламыз. Теркіден өткізілген кабачогымызды ыдысқа салып аламыз. Одан кейін ыдысқа салып болғаннан кейін үстіне дәміне қарай тұзын қосып, жақсылап араластырамыз да 5 минутқа қойып қоямыз. Одан кейін сырымызды теркіден өткізіп аламыз. Кабачогымыз 5 минуттай тұрды. Енді осылай су шыққаннан кейін кабачогымызды сығып, жақсылап басқа ыдысқа осылай салып алатын боламыз. Кабачогымызды жақсылап сығып алғаннан кейін қасына сырымызды қосамыз және де дәміне қарай тұз, бұрыш қосамыз. Одан кейін ұнды қосып, 2 қасықтай 3 қасықтай ұнымызды қосамыз және жұмыртқамызды қосып жақсылап араластыратын боламыз. Массамыз сәл қою болу қажет. Біздің салмамыздың қоюлығы осындай болуы қажет. Және де мен осындай грильне салып пісіріп қарадым бұл оладьиді. Жақсы пісіреді, бірақ та ұзақ пісіреді. Және де екінші жағын айналдырып, тағы да пісіру қажет болады. Бұл ұзақ уақыт алғандықтан мен духовкада пісірем деп шештім. Противенге пергамент қағазын салып, салмамызды саламыз. Салмамыздың дөңгелек кішкентай немесе үлкен етіп, өздеріңіздің қалауларыңызбен салып аласыздар. Мен осылай қасықтың көмегімен жайып алдым. 180 градуста 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Оладьилеріміз дайын болды. Дәмі керемет болып, дәмді болып шықты. Және де оладьилер суығаннан кейін алыңыздар. Сол кезде ыңғайлы және оңай алынады. Мен бұл жерде суымай тұрып алдым, сондықтан кішкене ыңғайсыздау, қиын болып алынды. Оладьилердің ортасына осындай творожный сыр салдым. Бұл творожный сырдың қосындысында мята қосылған, сондықтан кішкене ашқылтым болды. Қалғаны бәрі дәмді болып шықты. Сіздер творожный сырдың басқа түрлерін қосып салсаңыздар болады, дәмді болып шығады. Сіздермен бірге болған Назерке Мейрамқызы. Жасап көріңіздер, пікір қалдыңыздар, лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Ассалаумағалейкум.